Бізде мысалы депутаттар енді мемлекеттік бас құпияларды білгеннен кейін шетелге шыққан кезде алдын ала кемінде 10 күн алдын ала арыз жазып, ол тіпті арыз емес, ол ақпарат ретінде хабарландыру тиісті органдарға жазамыз. Және де сосын шыққан кезінде әрине сол қандай бір пікір алмасу болса, қандай бір келісу болса да қашанда өзіміздің мемлекеттік мүддемізден, мемлекеттік ұстанымдарымыздан шықпауымыз керек. Әрине осы қантал оқиғадан кейін, қантал оқиғасынан кейін бұндай кездесулер, бұндай сапарлар өте атышулы болады. Әсіресе халық арасында түрлі уайымдауға несі болуы мүмкін, себепші болуы мүмкін. Сондықтан меніңше әрине бұндай кездесулерді кішкене бір неге келтіруге, бір тәртіпке келтіру керек сияқты. Мәселе тіпті Назарбаев емес, жалпы бұрынғы мемлекет басшылары, жауапты мемлекет қызметкерлерге тиісті осындай жағдай болу керек. Негізінде мынадай халықаралық деңгейде басқа мемлекеттің басшысымен кездесуі деген бұл тек мемлекет қазіргі ағымдық кезіндегі мемлекет басшысының құзыретіне кіретін мәселе меніңше.